Бисмиллахиррахманиррахим. Аға, енді деген аруақ туралы көп айтамыз, сонда бір сұрақтар қойып жатыр. Аруақ қалай белгі береді, қай жерден белгі береді, қандай аруақ қандай белгі береді деген сияқты сұрақтар туып жатыр да, осы туралы айтып өтсеңіз. Енді мынау бірінші бұл жерде қазір аруақ туралы ұғымды біз енді мынау әр нәрсенің өзі сендердің жақсы көргендерің ішінде жаманшылық тұр деген, сендердің жек көрген нәрселерің ішінде жақсылық тұр деген. Біз енді сендер адамдар жан-жалсын нашар жаратылғансыңдар дейді да Алла Тағала. Құранда бізде ашық. Шында біз нашар жаратылғанбыз да. Бізге жақсылық бәрін берсе, біз соның ішіндегі жаманшылықты, мына жетесіздіктің соны қарамаймыз, осының бәрі жақсы екен деп ала береміз да. Мінекей. Мына қазір біз 30-ге ұқсаймыз, ананды алып жатырмыз, мынанды алып жатырмыз. Осы бізге әлемдегі осы болып жатқан дүниеге керекті қызық нәрсенің бәрі біз үшін жақсы болды да мінекей. Бірақ сонымен бірге қаншама жаманшылық келді, біз өзімізді құртып жатқанымызбен онымен қазір ақылымыз жетпей қалды. Сол осыдан не болды? Мынау қазір бүкіл құзығымдық осы білімнің бәрі қазақ елінде жиналды да, соның бірі мінекей мынау біздің масқабымыз болды. Мақсып жақсы болып келді. Шариғат та айтты, ұят та айтты, біз осындай болайық деді. Бірақ сонымен келді да тыққылау келді да, қазаққа ең қасіретті алып келген осы біздің дін масқабымыз болды мінекей. Қанафи осындай болды, біз енді қанафиді құдай қылып алдық та осындай боламыз деді да, аруақ деген ұғымды жоюмен соғысты. Міне әліге дейін соғысып жатыр да. Енді оны қандай, оны оған кіргізбеу үшін қазақта тұр ғой мына түр түс анықтау, осыны қазақтың өзін салды ғой бәрін. Мына қарап отырсаң қазір аруақ деген қызыл түспен пайда болады. Ол Алланың ғылымы дегенді қазір ешкімге түсіндіре алмайтын дәрежеге жеттік. Енді жын дейді да, жын ол қара түс қой. Оны Құранда ашық тұр ғой, жынды оттың жалынан жараттым деп тұр. Ашық тұрған кезде қазіргі енді аруақ десең бәрі, оның бәрі болды, не ол жын болды. Енді сонда бұнда қарама қайшы, ал енді рух деген қызыл. Құрық Алланың сөзі, рух қызыл. Қызыл қуат қой беріп тұрған. Мына рухтанып атат күн. Рухтан батат рухпен күн. Ең сонда сөз ғой енді. Сол рух мына шындық. Сол аруақ деген шындық. Алланың біздің өміріміздегі, тағдырымыздағы болып жатқан мына нәрселердің бәрі мына кімнің ішіндегі соны еліктен өтті шындығы аруаққа айналады. Міне енді айтты жоқ, әлде де айтты. Енді оның 14, енді оны белгісін алсын аруақ туралы біз енді оның сол шындықтың енді 14 белгісі бар аруақтың. Яғни ол жеті қуатты, жеті жарықтың түрі болады. Мінекей қызылдың өзінде тұрған жеті белгі бар. Бұлдың бәрі ғылымда белгі бар. Міне сондықтан енді аруақ пен әуелі жанның екеуінің айырмасын білу керек. Жын деген қара, ол біздің нәпсімізбенен, ол біздің оны тұрған оны ісін сөзбен байланысты. Аруақта енді ол нәпсі деген болмайды. Міне онда бізде не бар? Біздің мысалы сенің отырып жатқан мына істеп жатқан амалдарың, мынадан өнерлерің, осылардың бәрінде ерде сонда нәпсі бар десе не болады? Онда нәпсі жоқ. Бұнда мысалы біздің қазір осы түсініп тұрып жатқан осы амалында сен нәпсі бар ма? Онда нәпсі жоқ. Онда өмірге қажетті амалдар бар. Осылардың бәрі біздің өмірге қажетті амалдарымыз. Енді біздің салынатқан осы тағдырымыз. Енді сен тағдырыңда нәпсі бар, ол жын дегеннің ақымақтық қой. Сен тағдырың ол. Оны тағдырды не? Оның ішінде қасиет болады, оның ішінде тектілік болады. Аруақ деген неден тұрады? Қасиет пен тектіліктен тұрады мінекей. Міне осыны халыққа сіңіру керек мына. Ол айттық деп емес, біз қайта-қайта айтамыз. Сондықтан енді сол қасиеттің, аруақтың тектілік пен қасиеттің соны көрсетпеу үшін біздің білімді қауымыз тағы да осыған үлкен не қалды. Яғни аруақтың орнына олар өздерінше білім ойлап тапты. Мына латын таңбасымен біз ділді қасиетімізді, яғни біз әруағымызды дамытамыз деді. Міне көрдің бе? Әруақ болады амин, әруақ болады. Осыны біз сақтаймыз. Айырмашылығы не ол? Айырмашылығы амин, әмин айырмашылығы әруақ. Ол жетілмеген, яғни әруақ. Әлі құдайдың алдынан жәннаттық деген жетпеген, бірақ барлық біздің тағдырымыз кеше өлген адамдардың бәрі ол әруақ емес, әруақ болып жүр мінекей. Әлі жетпеген, екі ортада мына ұжмақты барзақ әлемінде өмір сүріп жатыр дейді да мінекей. Ал енді аруақ болатын болса, ол Алланың жанатында өмір сүретіндер аруақ. Онда қараңғылық ешқандай болмайды.
ол періштелік дәреже адамның. Аруақ. Аруақ періштелік дәрежеге ол тазарды Алланың сотынан өтті, ол аруақ мінекей. Осындай міне осы сөздің өзінде қазақта тұрды. Енді біз осының бәрін жоғалтып алдық та, енді осы қазір тектілікпенен қасиетті алдық та, біз латын тілімен ділді сақтаймыз деп отырмыз. Оп пен еп пен текті боласың деп отырған осылардың бәрі мына аруақсыздар. Яғни біз осы тектілімізге, қасиетімізге осылай әбілістің амалын жасап отырмыз. Сондықтан енді осының бәрін енді, бұны неге айтып отырмын? Жаңағыдайларда белгі болмайды. Көп белгілерді жойып жібереді. Белгі ба? Жоқ, жаңағыдай сен мысалы сен латын таңбасымен мен ділді боламын десің, анау нені мысалы жетесіздерде ол белгі алу деген болмайды. Сол белгінің мінші жетенің басты белгісі ең мына бес белгі болады. Мінекей. Бұл да жетелікпен байланысты. Сенде жетелік бар ма, сен бес белгіні толық алуың керек. Ол неге? Оны мына бес ата деп атады кезінде Түктібай ата жауырынан береді. Ол неге айтады? Ол қалай береді ол? Тұра тұр енді, оны әуел айтып болайын да мына. Түктібай ата жауырынан береді. Сосын Сарыбай ата білектен береді. Міне бұл неге? Бұл адамның ең осы мынау қасиетті орындар ғой, қасиет жалған. Бұл қасиетпен байланысты. Оны тектемеу керек, қасиетпен байланысты. Мінекей. Сосын Жамбылата жүректен береді. Сүйінбайата жүректен береді мінекей. Бұл тұрып, сосын қайнызырата мына екі шекеден береді. Бұл белгіні сен бір шамырлатып, ямаса ауыртып, сондай белгі өт. Мысалы сен сол бес белгін толық емес па? Сен жетің әлі толық емес. Сен әлі жетінен толық қабарлан, яғни сен жет атамен әлі жет атамен сол жалғайтын осы бес аты. Енді бұл трансформацияланады. Яғни біз айтамыз, о ұзын ағашта тұрды. Жерлер ауыртады. Тұра тұр, иә, белгіс. Енді мысалы ол ұзын ағашта орналасты, біз көбісі осын әңгімешті, олардың бәрі шапырашты, елбасымыз шапырашты болғаннан кейін, бұл дінде де осындай саясат болды деген бір ақымақты әңгімеді, бұл оңымыз кезінде Алла тағала сол Алматыға біз шоғырланатын, бүкіл халықтың көп жері соңын осылай қылып, сондай әулиелерді шығарды. Сөйтіп бел қалыпта оған оның ар жағында бұның бәрін ар жағында бүкіл мына елшілік жүйемен байланысты болып тұр да. Таңғалатын түгі жоқ, сен мысалы алып бір Мұса пайғамбардың ба, бір пайғамбардың трансформация сен соның белгісі сенде тұр да. Енді сен егер де сен ондай белгі болмайтын болсаң сен мынаны қандай меңгересің? Қалай адам осы заманға сай адам бола аласың да? Өйткені сенде елшілік, пайғамбарлық, сенде ғылым дүниесі болмаса. Міне біз адам болу үшін біз бүкіл адам атадан бері жалғанып келеатқан сол жүйе тұр ғой. Біз адам болып жаратқан кезде адам атамыз жаратты да, біз жеке жеке бәріміз жаратқан жоқ, адам жаратты. Сондықтан біз адамдық осылай бізге мінекей біз сол бес қасиетіміз бар адамдық мінекей. Осы бес қасиет шымырлатып, қанын ауыртып белгі береді. Енді тектілік белгі бар. Ол тектілік белгі адамзаттың тегі неден басталады? Біздің ойлау, есту, көру қасиетіміз міне. Бұл тек. Тек неген? Тек деген кет. Кейін қарай оқысаң, кет қой. Яғни тектің ар жағында ол қарама қарсылығы бар. Ібіліспен байланысты. Сондықтан бұл ібіліспен байланысты, бұл енді сол періштелік дәреже, яғни сол ібіліске қарама қарсы тұратын үш жүйе бар. Ол арыстан баба, зеден біледі. Өлімнің белгісі мінекей. Зеден сырқыратып, кәдімгі ұстайды екі дізеден. Арыстан баба береді. Яссауи ба, көбінесе мойнынан береді. Ана әр жерден ол енді адамның өзі қасиетіне қарай ауысып отырады. Яссауи ба мінекей. Айша анамыз төбеден береді. Төбеден кәдімгі тақия сияқты бір бастан қысады ауыртып. Осы үш тектік жүйеміз бар. Бұл тектік жүйе. Енді әрі қарай енді осы сегіз ба? Осы сегізді сен толық сегіз белгін алдың ба, сенде енді жеті атадан толық хабар бар деген сөз мінекей. Сегіз белгін. Яғни адамдағы сегіз сезім. Сегіз қырлы бір сырлы дейді ғой. Сенің сегіз қырың осы сегіз белгімен байланысты. Сондықтан оны енді белгі арқылы сөйлесуге болады да. Енді мысалы саған белгі жүрегіңнен қысып тұр. Сүйінбай ата белгіңді қабылдап, Рабым белгіңді қабыл алдым, Сүйінбай ата белгіңді қабылдап десең, болды. Сенің жүрегіңді анада белгі жоқ болып кетеді да. Қайттан ұстайды мінекей. Мен барым деген. Мысалы оны кез келген мына батыр болсын, өткен әулие әмбиелердің өзіне тән енді белгілері болады. Жақында мынандай болды. Мына жерде мен айтып жүрмін, Алыстанның қасында Қабанбай батыр жатқан жоқ. Өйткені Қабанбай батырдың барған кезде белгісі түспейді. Қабанбай батырдың өзінің ерекше әр адамға белгісі беретіні. Білектен береді, жамбастан береді. Мысалы Қарахан ата жамбастан сондай өзінің ерекшеліктері бар да, ол да бір тектік жүйе ғой.
төрт түрлі өзгеріс болады оның. Сонда жағдайда мен сон барып белгі алдым. Белгі алғанда бұл сұрап ем, балтырдан ұстады, алдында айтты, бұл жерде Ақбарақ Батыр жатыр деді. Сөйтіп ем, Ақбарақ Батыр белгін қабыл алдым деп ем, жіберді. Сөйтіп белгі алып жүрмін ғой енді. Барып Құран оқыған сайын Ақберен әулие Ақбарақ Батыр Қарақыпшақ Қобыланның бұл аталар деді. Белгісін алып жүрмін. Кәдімгі тілдесесің іштей. Ана оймен тілдесесің, сен айтсаң, сол жауап береді. Болмаса сен оған Ақбарақ Батыр белгін қабыл алдым деп айтпасаң, ана ұстап тұрады, сырқыратып. Ұстап тұрады, жібермейді де оны. Осындай жағдай болды да, бір күні алыптан енді бір ерекше белгісі ұстап алдым, аяғым деген болып еді. Іздеп жатырмын, Рабым белгімді қалдым, белгін есім жүрегіме сала көр деп сұрап жатырмын да, мынау қайта-қайта кетті, Қарақыпшақ Батыр деген. Мен Қарақыпшақ Батыр деген енді тарихта мен білмеймін ғой, енді оқыдым, жоқ қой. Менің білімім де жоқ. Сосын сұрадым да, күдіктендім, Қарақыпшақ Батыр белгін қабыл алдым десем, жібереді. Шамалдан кейін ұстайды, басқа ат айтсам жібермейді, Қарақыпшақ Батыр десем, жібереді. Сосын бұл оны енді таң қалдым, қалай жоқ қой, енді тарихта біз әдебиетімізде оқыған кітабымызда жоқ қой, шежіремізде Қарақыпшақ Батыр деген жоқ. Мен оқыған емеспін. Сөйтіп едім, мен күдіктеніп едім, бір кезде Ақбарақ Батырдың белгісі білін түсіне қойдым. Міне, ол сол Ақбарақ Батырдың атасы ғой енді. Қобыланды Батыр. Иә, Қобыланды Батырдың атасы ғой енді. Түсіне сосын бірден түсіне қойдым. А, бұл рас екен ғой деп. Енді қазір тұрақты бел. Осында енді бұл мен бір ғана сәтті айтып жүрмін да. Енді қазір кез келген Абылай хан атаның белгісі де барлық осы өмірден өткен бүкіл біздің әулі әмбелер батырлардың бәрі тірі екендігіне белгі бол Алланың мінекей. Тірі. Мұхаммед пайғамбардың өзінің белгісі бар. Мысалы маған белгісі береді. Мен әдеп көзі ойлам, қалай маған Мұхаммед пайғамбарымыз маған белгі береді деген менде осындай болды да, мен оған лайық емеспін ғой деп. Соны сөйтсем, тағы да келіп ұстайды, Мұхаммед пайғамбарымыз белгіңіз қабыл алдым десем, жібереді. Бұл да қажап қой енді. Яғни мен сені қолдап тұрмын, келіп тұрмын деген сөз ғой енді. Осындай, әрбір біздің әркімнің енді өзінің атасы, әкесі, өмірден өткен жеті атаң бар, белгісін алуым керек. Мысалы, мен жетінші атаның белгісін аламын. Міне, нақты белгісіне. Демек мен жетінші атаммен жалғанып тұрмын. Ол белгіден қалай білуге болады? Енді белгі деген сен, сен егер де, сен тәніңде хайуандық нәрсе болмаса, сенде жан болмаса тәніңде, мысалы ана малдық деңгейге түсіп кетсең, қазір айтамын ғылымсыз адам, хайуан деген не деген ол? Сен ана ауырсыну сезімің малдық деңгейде. Сен ауырсынбайсың. Сен ана спортпен бәрін, денең бәрін тас қылып алғансың да, сенге тас десе де денең ауырмайды, ауырсынбайсың. Сосын сен жалаңаш жүре бересің, жалаңбас жүре бересің, терілерің бәрі қатып қалған. Сен енді малсың, саған енді белгін кірі жоқ, сен жетесің. Ал сен енді қазір кидің, тақия кидің, бүкіл неңді иісің, жағып атсың, енді сен сол арамастанда тиіп не қалсаң, денең бәрі жандана бастайды. Сен енді мынау тұрған кішкентай саусағың басындағы бір кішкентай нәрсені сен сезінесің да. Өйткені ол қалай белгі? Сенің терің арқылы төбеге келеді, төбе арқылы жүрекке хабар береді. Жүрегің біліп тұрады. Сен денеңдегі қай жерің, мысалы аяғың басы кішкентай терлесе, сен соны өзің басыңмен төбеңмен сезіп тұрасың да. Қазір халықта ондай жоқ. Өйткені басың. Енді сол сен сезімталдың пайда болғаннан кейін саған кішкентай ғана бір жерің түртіп кетсе, сен дереу соны сезе қоясың. Адамның сонда өрісінде тұрған сезімталдық қасиет қой. Сен өрісің жабылғаны, сен өрісің сонда ол сенің тәніңе келіп білмейді оны. Сенің өрісіңе сәуле түсті ме? Сен сәуле сол сәуленің оптика дейді. Оны естіп оны әл-фараби атамыз адам деген оптика деген. Яғни сен лупаны ал да, сол күннің сәулесін бір нүктеге неғыш, ана ашты бауыртады ғой күннің сәулесі. Дәл сондай құбылыс қой бұл. Сенің өрісіңде оптика тұр көзілдірік, ана сәулеге түскен кезде сол нүкте саған бірден белгі береді. Сигнал береді. Сигнал. Кәдімгі сен соны түсіне қоясың. Белгін қабыл алдым деп, я болмаса түсінбейтін Рабым белгін қабыл алдым десең, Рабым Құдай ғой енді, біз Құдай белгін деп айта алмаймыз. Бұл деген енді ғылыми не ғой бұл? Бұл ғылымның жоғары дәрежесі ғой, бірақ осыны сезіну үшін адам сол мынау хайуандық деңгейден шығару керек қой, біздің түсіне алмай жүрген сұры ғой. Бұл айтырғаны өз хайуандық деңгейде бас терісі түйегіне жабысып алған терісінің жет терісі деген төлемеген, мың өліп мың төрілмеген, соның бәрі анау тұрған журналист, анау тұрған керемет, ол тұрған ақын ғалым сосын айтады, сен бұл дейді маған дейді хайуандық деңгейде түсіндір дейді да.
Міне, қазір осындай, мен тұтығып қаламын, түсінде алмай, не айтам мен оған? Адам космоспен байланып тұрады ғой. Иә, космоспен байланып тұр. Сол бүкіл қазіргі әлем, Европа, бәрі зерттеп отқан қарапайымда қазақ қос атау жолында тұр да міне. Сонда деген. Біз соны шырылдап жүрген осыны. Арбақ білімі жоқ болып тұр ғой. Иә, енді жоқ қой енді, сол өзіміздің өзін соны жоғалтып алып тұрмыз ғой енді. Егер де арбақ білім болатын болса, кез келген мынандай жемқорлық, ұрлық, ешқайсы ондай болмайды да. Егер де ана ұры, ұрыны сен жеті атасына жалғайтын болсаң, оны ешқашан да оны ұрлатпайды. Атасы мінекей аруақ оған тосқау салады. Міне біздің қасіретіміз сонда тұр. Біздің халқымызда қазір аруақ сенің қызың балаң міне мектепке барып саған оны аруақ өзі қарауылдайды да.